Достар, білем, көп сұрақ, көп пікір келіп жатыр маған. Барлықтарыңызға жауап беруге үлгермей жатырмын, сондықтан осы жерде айта кетейін. Біз Бекамен енді жоқ емеспіз, сөйлеспейміз, және де түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын. Мүмкін өкінішті де шығар, бірақ болған іс болды, халықтың алдында болды барлығы шынайы болды, бірақ дегенмен бір-біріміздің адамдарымыз емес екенбіз. Бірақ сәлеміміз түзу, сыйластық бар, ең бастысы сол деп ойлаймын. Және де оған қатты беріліп, көңіл күйімді түсіргім келмейді. Және де қазір көп жаңалықтар болады. Ол жеке өмірге қатысты емес, жұмысқа қатысты, және де сіздерге де бір пайдам тиіп қалады деп ойлаймын. Сондықтан күтіңіздер, барлығын айтып беремін. Итак, дорогие девушки, не нужно, пожалуйста, врать то, что я вам отвечаю. Сделайте сейчас из меня, как будто я там страдаю или еще что-то, и выпрашиваете его, чтобы он приехал ко мне. Этого делать не нужно. Да, это было в моей жизни, но оно прошло, это будет какой-то отрывок, воспоминания. И останавливаться я сейчас не буду, не могу зацикливаться на этом, потому что я сейчас взялась за один проект. Это обучение, которое я собиралась давно приобрести. И можно обучиться очень многому, и скоро я вам все это расскажу. И много кто пишет сейчас, что какая я плохая, всех обманула, вдруг согласилась на эфире. Чего вы ожидали, да? Почти месяц, да, я уже здесь, в Павлодаре. И была бы хоть какая-то реакция на то, чтобы я вернулась в Алмату, такого не было. Инициативы не было, никакого поступка не было. То есть это просто было кольцо, и, как говорят на казахском, міндетсініп, все, я свое сделал, дальше ты сама. Нет, такого не бывает, и поэтому давайте закроем на этом тему. Всем всего хорошего.